Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі қазақ халқының рухани мәдениетінің тарихы пәніне келетін болсақ, дәріс сабағымыздың тақырыбы ежелгі түркі мәдениеті. Жалпы жоспар бойынша келетін болсақ, біздер жоспар бойынша екі бөліміне қарастырамыз. Ол түркілер кезеңі, түркі мәдениетінің кезеңі. Дәрістің жалпы мақсаты бірінші білімділік, курстың пәні міндеттері мен маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім біліктілікті қалыптастыру, мәдениет тарту, ұлы күштің бағзы замандарына бастау алғанын көрсету. Жалпы дамытушылыққа келетін болсақ, жас мамандардың табиғи қасиеттерін барынша дамытатын өркениеттілік құндылықтарға негізделген ілім жүйесін бойларына сіңіре отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, білім алуға құштарлығын дамыту. Ал тәрбиелікке келетін болсақ, студенттерді ата-баба мәдениетімен таныстырып, тарихи жәдігерлерді құрметтеуге, өз жерінің тарихын сүюге тәрбиелеу. Курстың пәні мен міндеттері мен маңызы, ол курстың хронологиялық ерекшеліктеріне қарайтын болса, курстың негізгі мақсаты ол тарих ғылымының қазіргі даму деңгейіне сәйкес, дәстүрлі қазақ қоғамының рухани мәдениетіне жататын, көшпелі қазақ өмірінің құндылықтары, номадтардың халықтық философиясы, қазақтардың ауыз әдебиеті, халықтық білімдер, салт-дәстүр мен әдет-ғұрыптары, туысқандық қатынастар, қасиетті жеті ата айналайын ұғымдары туралы толық мәлімет алады. Қазақтардың көшпелі өркениеті пән оқыта отырып, студенттерді адамзат мәдениетінің дүниетанымын тарихымен танысу. Жалпы осы курстың хронологиялық ерекшеліктерін атап өтетін болсақ, рухани мәдениеттің жетістіктерін оқыту, қазіргі қоғамдағы мәдениеттің тарихымен таныстырып, түп негізгі салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді сол қалпында сақтап қалуға шақыру. Осы ойдың жүзеге асыруына жағдай туғызу мақсатында оқыту көзделуде. Жалпы мәдениет дегеніміз бұл не ол? Бұл өте күрделі көп деңгейлі жүйе. Әрбір мәдениет этносқа, халыққа қатысты болады, ұлттық болып табылады. Мәдениет ұғымы алғашында жоғарғы деңгей деген мағынаға ие болған. Бір деңгейлі 19-шы ғасырдың екінші жартысынан кейін мәдениет ұғымы біртіндеп ғылыми категория мәртебесіне ие бола бастады. Сөйтіп ағартушылық кезеңдегі мәдениеттің қоғам дамуындағы жоғары деңгейі деген мағынасы өз құндылығын жою басталды. Мәдениет біртіндеп өркениетке айналады. Қоғамды экономикалық формация, жаһанды аймақтандыру категориясымен тоғыса бастады. Жалпы мана алдымызда екі кезеңге бөліп қарастырамыз дедік қой. Соның біреуі ол түркі кезеңі, түркілер кезеңі. Көне түрік дәуірі ежелгі орта ғасырлар кезеңі. Олар 6-шы және 12-шы ғасырларды қамтиды. Қазіргі Қазақстан жерлерінде тілдік және саяси жағдайлардың өзгерілуіне тікелей байланысты болып келеді. Осы кезде, осы жерлерде түркі тілдес халықтар этникалық және саяси үстемдікке ие болады. Өзгерістер негізінен Орталық Азия даласының шығыс бөлігінде оқиғаларға байланысты болды. 6-шы ғасырдың ортасы шенінде аталған өңірде түрік деп аталатын тайпалар одағының мемлекеті ұлы түрік қағанаты бой көтерді. Жалпы осы келгенде әскери жорықтардың нәтижесінде түріктер қиыр шығыста Манчжурияда, оңтүстік Сібірде, Енисайда, жоғарғы ағысы Орта Азияда Амударияның жоғарғы ағысы мен Қара теңіз жағалауында Керчі бұғазына дейінгі аймақтарға өз билігін жүргізді. Алып империя 17-ші ғасырда шығыс және батыс түрік қағанаттары болып екіге бөлінеді. Батыс түрік мемлекеті Орта Азияны
Жоңғарияны және шығыс Түркістанны біраз бөлігін қамтиды. Сарыарқа да батыс түрк қағанатының шекараларына енетін, сөйтіп батыс түрк хандарының қол астына отырықшы да көшпелі де халықтар кіреді. 7-ші ғасырда Жетісуда түркеш мемлекеті, ал 8-ші ғасырда қарлұқ, ал 10-ші ғасырда қарахандар мемлекеті пайда бола бастады. Мінекей алдарыңызда түрк қағанатының аймағы. Жаңа айтып кеттік, түрк қағанаты екіге бөлінеді. Батыс түрк қағанаты және шығыс түрк қағанаты болып бөлінеді. Түрік мемлекетінің басында қаған тұратын, оның оң қолы көмекшісі Ябғу титулымен алатын болса, 567 жылдан бастап түрік қағанаты 4 аймаққа бөлінетін болған. Қағанның ордасы Алтайда болған, халық үш әлеуметтік топқа бөлінген: өзбектер, қарабудундар, жалпы халық, татар, құлдар, түріктерге бағынатын тайпалардың барлығы оғыз деп аталған. Алдарыңызда Диуани Лұғаты түрк еңбегіндегі түрік әлем картасы. Ол Махмуд Қашқари 11-ші ғасырды қамтыды. Түрік мәдениетіне келетін болсақ, орта ғасырлардағы тарихи және географиялық әдебиеттерде оңтүстік шығыс және орталық Қазақстанда Талас, Қырғыз, Іле және Жоңғар алатауларының бөктерлерінде, Қаратаудың күнгей және теріскей беттерінде, Сырдария, Арыс, Шу, Талас, Сарысу, Кеңгір және тағы да басқа өзендердің аңғарларында егіншіліктің қала құрылысы мен сәулет өнерінің жоғары дәрежеде дамығаны айтылады. 6-13 ғасырдың басында қалалардың пайда болуы, даму тарихын археологиялық деректерде растауда, қазба жұмыстарының барысында қалардың терең, тамырлы материалдық мәдениет дәстүрлі болғаны анықталды. Ол дәстүрлер қаңлы мен үйсін замандағы ежелгі егінші қоныстардан бастау алады. 6-7 ғасырларда феодалдық қатынастардың нығаюына байланысты экономикалық өрлеу басталды. Саяси және экономикалық орталықтар бірте-бірте қалаларға айнала бастады. Орта ғасырлық қалалары екі бөлікке бөлінеді. Ол біріншісі цитадель, қаланың ішкі бекінісі бөлігі, билеуші ордасы орналасқан, ал екінші бөлігі шахристан цитадель төңірегіндегі ақсүйектер мен саудагерлер және оларға қызмет етушілердің тұрғын үйлері орналасты. Жалпы студенттер, мінекей сендердің алдарыңда Баласағын қаласы суретте бейнеленген. Баласағын жаңа сіздер суретте көріп отырсыңдар. Баласағын Ошу өзені бойында болған мәдениет пен өнердің көптеген оқымысты өкілдерін өрбіткен жер екен. Баласағында Диуани Лұғаты түрік авторы Махмуд Қашқари еңбек еткен. Ұлы Омар Хайям тұстасы 11-ші ғасырдың ғажайып ақыны, дүние жүзіне белгілі құдатқы білік авторы Хас ғажип Жүсіп Баласағында туған. Баласағын қаласы туралы азды көпті тарихи деректер орта ғасырлық ғалымдардың саяхатшылардың еңбектерінде кездеседі. 7-ші ғасырдың соңы мен 10-ші ғасырдың басында өмір сүрген Хорезм жерінде дүниеге келген Мұхаммед ибн Мұса әлім Хорезми 10-ші ғасырдың өзінің дүниежүзілік географиялық картасында Шу, Талас, Жетісу өңіріндегі түркі қалалары туралы сөз қозғаған және де оларды картаға түсіріп координаталарын белгіленген. Солардың ішінде Баласағында да дәл көрсеткен екен. 10-ші ғасырдың аяғы мен 11-ші ғасырдың бірінші жартысында өмір сүрген екен. Мінекей осы сіздердің алдарыңызда мына суретте не бейнеленген деп ойлап отырсыңдар ғой. Суяб қаласында жүргізіліп жатқан археологиялық қазба жұмыстарын көрсетуде. Суяб парсы түркі су соғды, яб канал
арық деген мағына береді. Шу алабындағы орта ғасырлық қала, тарихи археологиялық және нумизматикалық зерттеулер бойынша ғалымдар Суяб қаласының орны Қырғызстанның Тоқма қаласының оңтүстік батысқа қарай 8 километр жердегі Шу, Суяб өзенінің оңтүстік жағасындағы көне Ақбешім қала жұрты екенін дәлелдеді. Суяб қаласының іргесі 5-ші ғасырда қаланып, 10-12 ғасырларға дейін өмір сүрген. Суяб 7-ші ғасырда Батыс Түрік қағандығының және де 8-ші ғасырда Түркеш қағанатының 8-ші ғасырда 8-ші ғасырдың 2-ші жартысынан 10-ші ғасырдың 1-ші жартысына дейін Қарлұқ қағанатының астанасы болды. Оның атақ даңқы да дәл осы ғасырларда бүкіл батыс пен шығысқа мәшһүр болды. Көне Қытай жазба деректемелерінде Суяб қаласы Суэчен Суяб өзені бойындағы қала деп аталған. Ол туралы алғашқы мәліметті 627 мен 629 жылдары Үндістанға жасаған сапары кезінде Суябқа соғып, батыс түрік қағанатының қағаны Тон Жапудың қабылдауында болған. Қытайдың жиһанкез діндар монахы Сюан Чан сан жазып қалдырған екен. Осы дәрісімізді қорытындылай келгенде, көне түркі жазбаларынан түркілердің дүниетанымдық көзқарастарынан сенімдері туралы көп мағлұмат алуға болады. Көне түркілер аспан денелерінің қозғалысына қарап, ауа райын жол маусымдарының қандай болатыны күні бұрын анықтай алған. Көне түркілер геометрия, математика ғылымдарынан бір шама хабарлар болған екен. Оны су жүйелерін салуға, күрделі ғимараттар, қарауыл төбелер тұрғызуға тағы да басқа пайдаланған екен. Олар металды, түрлі минералды, ерту әдістерін шөптердің емдік қасиеттерін білген екен. Емдеудің неше түрлі әдістерінде жетік меңгерген екен. Ежелгі түркілер негізіне қос күшке, көкке және жерге сыйынатын болған. Көк тәңірінің рақымымен елді билеген қағандар аспанда туған және күн мен аймен безендірілген екен. Ежелгі түркілер үшін көк пен жер судан кейін тұрған құдіретті күш әйел ұшақ басы құдайы Ұмайға. Умаяға табынған екен. Түркі халықтарының мәдениетінде персонификацияланған шексіз аспан әлемімен қатар аспан шырақтары құтты мекен от суға да бас екенін білдіретін деректер кездеседі екен. Осы дәрісімізді қорытындылай келгенде, құрметті студенттер, сіздерге осындай сұрақтарды қойғым келеді. Жалпы бекіту сұрақтарына бірінші сұрағым түркілер кезеңінің тарихнамасына сипаттама жасаңыздар. Екінші сұрағым түркі мәдениетінің дамуының маңыздылығын атап көрсетсеңіздер жақсы болар еді. Ал үшінші керуен жолындағы қалаларды атап өтіңіздер. Төртінші сұрағым шығыс халықтары туралы мағлұматтарды баяндаңыздар. Және де соңғы сұрағым шығыс халықтары туралы негізгі ойыңызды, пікіріңізді айтап өткен жөн болатын еді. Жалпы осы дәрісімізді қандай әдебиеттен қарастыруға болады екен, сіздердің алдарыңызда әдебиеттер тізімі беріп тұр. Бірінші, қазақ халқының рухани мәдениетінің тарихы оқулық Алматы 2012 жылы шыққан. Және де екінші әдебиетті Абдуллаев тарихтың кейбір теориялық мәселелері. Бимақұлының Қазақстанның жаңа заман тарихы. Тағы да сол сияқты әдебиеттерден қарастыруға болады. Дәрісімді аяқтай келе, балдар, сау болыңыздар, назарларыңызға көп-көп рахмет.